Қыздар, пешсіз, миксерсіз, тіпті сливкиді де қажет етпейтін өте дәмді торт дайындайтын боламыз. Бұл бізде молочный девочка тортының табадағы варианты. Сгущенкаға осылай екі ақ жұмыртқа салып, ұн салып және де 1 шай қасық разрыхлитель салып, жұп-жұмсақ, қолға жабысатындай қамыр илеп аламыз. Мөлшерлерін төменге тастап кетемін. Және кішкене ұн сеуіп, осылай 8-9 бөлікке бөліп аласыздар. Дөңгелектеп жайып, менде диаметрі 20 болды. Осылай кесіп алып, құрғақ табаға қыздырып саласыздар және де екі жағын қызартып пісіріп аласыздар. Өте тез піседі, қарап тұрыңыздар, ешқандай шикі болып шықпайды. Енді, мінекей, креміне көшеміз. Қаймақтың үстіне осындай кәдімгі баклажкадағы сгущенканы пайдалансаңыздар да болады, өте дәмді крем шығады. Ванилин қоссаңыздар да керемет болады. Тортымызды жинақтауға көшеміз. Осылай жинақтап болған соң, жарты сағатқа тоңазытқышқа жібереміз және де бір коржын ұнтақтап, шеттеріне осылай жағып шығамыз. Қыздар, өте дәмді торт болып шығады, шынымен де жасап көріңіздер. Және де Байженің Масай Мара кениялық шайымен одан да дәмдірек болады. Ешқандай да красительдерсіз, бояғыштарсыз, қою қара шайменен тортымыз дәмдірек.